Қарағандыда балаларын бөбекжайға орналастыру үшін жалған құжат жасаған алты ата-ана енді қылмыстық жауапқа тартылуы мүмкін. Қазыбек би аудандық прокуратурасы таратқан мәлімет бойынша олар әскери бөлімде жұмыс істейміз деген анықтама әкеліп, тиісті жеңілдікті пайдаланған. Тексере келгенде олардың ешқайсысы ол жерде жұмыс істемейтін болып шыққан. Қазір құзырлы органдар ата-аналардың жалған анықтаманы қайдан алғандығын анықтауда. Мәселеге аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы үңіліп көрді. Бұл өнерлі өрендердің қатары қазір алты балаға кеміді. Ата-аналарының заңсыз әрекетінен соң бейкүнә сәбилерді балабақшадан қууға тура келген. Прокурорлардың айтуынша алты ата-ана балаларын бөбекжайға орналастыру үшін әскери бөлімде жұмыс істейміз деп жалған анықтама әкеліпті. Тексере келгенде олардың ешбірі де ол жерде еңбек етпейтін болып шықты. При проверке получается вот эти документы. Ата-аналардың білім бөліміне тапсырған анықтамалары түпнұсқадан айнымайды. Бір көрген адам заңды құжат деп ойлауы мүмкін. Әскери бөлімнің мөрі басылып басшысы қол қойған. Сондықтан болар білім бөлімі еш күдіктенбеген. Оның үстіне толассыз келіп түсетін анықтаманың барлығын тексеріп жату қаншама уақыт талап дейді білім бөліміндегілер. Әрі бұл ата-аналардың да наразылығын тудыратын анық. Айталық балабақша жеңілдігіне мүгедек, көп балалы отбасы секілді алты түрлі санаттағы адамдар ілігетін болса, тек әскерилердің өзінен жыл басынан бері 300-ден астам өтініш түсіпті. Бұл құжаттардың барлығының заңды екенін анықтау қиын. Дегенмен осы қадамға баруға мәжбүрміз деп отыр жауапты мамандар. После таких случаев, конечно, мы будем. Енді осындай жағдайдан соң біз ол құжаттардың қаншалықты заңды екенін міндетті түрде тексертіп отыратын боламыз. Яғни анықтама берген әскери бөлімдерге хат жолдап, ол адамның нақты сол жерде жұмыс істейтіндігіне көз жеткіземіз. Себебі балабақшадағы орынның әділ әрі заңды бөлінуіне біз де мүдделіміз. Жұмысымызға нұқсан келмегенін қалаймыз. Қазір Қарағанды қаласы бойынша балабақша кезегінде тұрған 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің саны 4000-нан асады. Демек сұраныс жоғары. Сондықтан бөбекжайдағы орынның заңды бөлінуіне бақылауды күшейту керек дейді қадағалаушы орган өкілдері. Сонымен прокурорлық тексерістің нәтижесі бойынша білім бөлімінің бір маманы әкімшілік жауапқа тартылды. Бірақ қадағалаушы орган өкілдерін мазалап отырған басқа жайт. Ата-аналардың мөр басылған анықтаманы қайдан алғандығы. Қазір бұл қылмыстық іспен құзырлы органдар айналысып жатыр. Соның нәтижесі бойынша жалған құжат жасатқандар заң алдында жауап беретін болады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.